Хей, йоу, баттырың, сәлем достар, мен Ердос. Қазір қалайсыздар, бүгін қош келдіңдер достар. Бүгін біздер Тұрсынбек қызының бөлмесіне обзор жасайтын боламыз. Тұрсынбек қызын мен айтпай-ақ соқтым. Енді соны обзор. Вот Тұрсынбек қызы, кірі Тұрсынбек неха бөлмесі. Міне достар, ал енді мына жақта хромакей. Былай шығатын екі этажды қай жаққа жатасың өзің білесің. Міне, ар жақта істеп қояды. Осылай жата бересің. И және мына жақта достар менің бөлмем. Менің бөлмеме обзор көргілеріңіз келсе, мен 91 едім, 90 болып қалды достар. Неге мен көтермейсіздер, а? 100 подписчикке жеткім келіп отыр. Басқа болса қарап та. Е-ма. Міне Тұрсынбек қыздың 100 подписчигі бар, сол үшін бір кнопка қойып қойдым енді. 200 подписчик жетсең, екінші кнопка қойып қоямын. Міне мынау хромакей. Мына жақта кнопкалар тұратын жер, компьютер, камера. Мынау менің бөлмем. Көрсетіп қояйын. Обзорда көресіздер, мына паласы достар. Енді Тұрсынбек қызы да бүйтесіздер. Мына мен люкс деген әдемірек. Негізі мынау хромакей де әдемірек. Достар, мынау камерасы да әр жаққа бұрып қоясың. Бұрып қоясың достар, достар. Енді өзім бөлмеме обзор жасай салайын. Міне менің бөлмем көргендеріңіздей, сонымен бірдей. Тұрсынбектің қасында проводтары. И мына жақта менің кроватым. Мына жақта кнопкаларын да қойып қоямын. Болды. Менің бөлмемде дым қызық жоқ, достар. Енді білмеймін. Қай қоятын, достар? Міне мына картинка қойып қояйық Тұрсынбекке. Бір андай картинка бар ғой деймін ше. Қазір, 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 қазір. Бір андай табиғаттың суреті тұратын ше. Таппай жатырмын. Ой. Қазақтаңыз. Короче, бірақ не түсін? Осыны қойып қоя салайын. Енді достар, бұл видео ұқсап қойғаныма кешіріңіздер, бір проблема. Паласын көргенде өзің авадағындай. Тұрсынбек кісі мен до конца қолдайды, оған рахмет енді ше. Молодец болды енді. Оған да тіркеліп қойыңыздар достар, мен пиар жасаған болатынмын. Давай кір Тұрсынбекке тіркеліңіздер достар. Бұлай енді камерасы, мына екі жақта камера болады достар. Мынау картинка скелеттің басы. Мына факелдер, енді екі этаж. Төбінде люстра, осылай істелінген, төбеде люстра. Әдемі десең енді нормально. Вот достар, бәрі істеп қойдым. Енді Тұрсынбек енді. Ренжімесін деген әдемі енді. Ұнады ма? Комментарий жазып кет Тұрсынбек. Онда осымыздың видео ақтады. Видео қысқаша болды, иә. Өйткені менің обзорым қысқаша бірінші рет болып тұр. Осымыздың видео ақтады. Видеоны лайктарыңыз, комментарий жазып, ауаны видеомызды аяқтаймыз.